Өңір жаңалықтары. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин тұңғыш президент күніне арналған мерекелік шараға қатысты. Ел дамуына сүбелі үлес қосқан бір топ азаматты Қазақстан Конституциясына 25 жыл төсбелгісімен марапаттады. Елбасына күн туған шақта аянып қалмаған жомарт жандар да бүгінгі кештің мәртебелі мейманы болды. Толығырақ тілшіміз Райгүл Еншібай тарқатады. Елбасы мәртебесі ел мерейатты салтанатты шара барлық санитарлық талапты сақтай отырып ұйымдастырылды. Бұл мерекенің ел өміріндегі маңызы зор. Өйткені тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуындағы әр іс Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен байланысты. Ерлігімен ұштасқан дүниелер екені даусыз, деді аймақ басшысы. Елбасы ата-бабамыздың ғасырлар бойы асыл арманы болып келген егемен елді құру аманатын арқалады. Осы кезеңнен бастап, жаңа Қазақстанның тәуелсіз жолы қазақ шежіресінің алтын жолдары ретінде жылнамаға жазылды. Содан бері еліміздің әрбір қол жеткізген жетістігі мен табысы елбасының есімімен тікелей байланысты. Шарада облыстың бір топ белсендісі Қазақстан Конституциясына 25 жыл төсбелгісімен наградталды. Олардың қатарында індет кезінде көпке көмек қолын созған Атымтай жомарттар бар. Туған жер жобасы аясында өз қаражатына құны 7 миллион теңгеден асатын Тәукехан спорт алаңын салып берген Ардақ Өтегеновтің еңбегі де елеусіз қалмады. Игі істі Ұлабайдың 175 жылдығын арнады. Осындай ойда жоқта жомарт жүрек деген медаліне ие болып жатырмыз. Үлкен алғысымды білдірем әкім облысына, Оңдасын сыйлығына. Осы шарада айтып өткендей, пандемия кезінде барлық халық уайымда жұрт, оған қарамастан жұртымызға, балаларымызға қуаныш білдіріп, Тәукехан көшесінде спорт алаңы салып берген өз қаражатыма. Сондықтан біздің қазір аулада тағы да бір спорт алаңына ие болдық. Облыс әкімі қолына мерекелік марапат алғандардың қатарында пандемия кезінде тұрғындарға 50 миллион теңге көлемде материалдық көмек көрсеткендер, атышулы дертпен күреске 12 миллион теңге қаржысын бөлген кәсіпкер мен өзге де түрлі қолдау білдірген Ақтөбе белсенділері бар. Шара соңы жергілікті өнер иелерінің концерттік бағдарламасымен жалғасты. Придет, не знаю, пройдут дожди, сойдут снега. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.